сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркеліп лайк басып отырыңыздар ұйқыдан оянсам жанымда әжем жоқ таң ала кеімнен тұрып үйдегі ала сиырды сауып болған соң табынға қосуға кететін үлкен шешеммен бірге оянбақ болып білезігінен мықтап ұстап жатамын әр түн сайын ұйықтар алдында таңертең тастап кетпе малды жайылымға жіберуге мен де бірге шығамын деп ескертіп қоямын бірақ оятпай ылғи өзі кетеді тұрғызып бірге ала кетпегені үшін қыңқылдап талай ренжідім Қой онысы несі таң атпай әбігерленіп не көрінді бала деген ұйқысы қанғанша жатпаушы ма еді деп тыйып тастай атып тұрып іштей кезекті мәрте нали отыра апыл ғұпыл шалбарым мен жейдемді кидім одан аяғыма албарда жатқан шарбақ шәркейімді іле салып иі көзімді алақаныммен кезек уқалаған күйі далаға шықсам ауладан тағы да ешкім көрінбеді анадайда мені байқай қалып құйрығын бұлғаңдатып кішкентай иесіне еркелегісі келген итім ғана тұр тайыншадай овчарка қос табанымен жер тырналап бұғауын үзердей боп маған қарай құлшына ұмтылады бір орында шыр айнала қыңсылап қасына барып басынан сипағаныңша тыншымақ емес Бұлайша қаппайтындай көрінгенімен күшік кезінен ақ шынжырдан босап көрмеген хайуан жанына әжем мен осы үйдегі өзімнен едәуір ересек немере ағамды және мені ғана жолатады жетіп барып тікірейген екі құлақтан шап бергенімде ол да жұлқына ырғып бетімнен бір екі жалап үлгерді қора жақта тымтырыс. әжем мал қосуға кетіп қалған болды көйлегімнің түймелерін олпы солпы тағып дуал сыртына шықтым күн желкем бұл жақта маусым туса да теріскей тұстан жиі жиі үйіріп соғып суық жел ұйтқып қоятын дағдысы бар көршіміздің үйінің алдында бір сары жигули тұр екен кеше ғайша апаның үйіне қаладан немересі келет деп еді жол стансасынан соны алып келген көлік шығар меруерт қой тура мен секілді алматыда туған дәл мендей біреудің тұңғыш перзенті нақ мен сияқты әке шешесімен сонда тұрады жас шығысымен қарағандының түбіндегі ата әжесіне келіп аунап қунап каникулын өткізіп қайтады менің жалғыз айырмашылығым мектеп жасына жетпегендіктен көптен бері әжемнің қолындамын жүрегім аттай тулап қатты алабұрттым сағындырған меруертті тезірек көруге асыққан болуым керек кездескенде қандай күйге түсетінімді елестете алмай абдыраған болуым керек зып беріп аулаға қайта еніп кеттім зыр жүгіріп жүріп есік алдындағы қол жуғыштан беті қолымды шайып ілулі тұрған орамалды жула мула сүртіндім одан төргі бөлмеге кіріп үстімдегі күнделікті ойынға киіп жүрген сарала жейдемді сонадай жерге лақтыра салдым да шифонер ішінен үтіктеліп қаттаулы тұрған футболкалардың бірін алдым сосын далаға қайта шыққанмын дәл сол сәт көрші үйде мені ешкімнің күтіп отырмағаны есіме түсті бірақ айша апаның шалы ертеңдері қаладан меруерт келгенде іші басын, көбінесе саған ғана бауыр басып қалып еді ылғи бірге ойнаңдар көзімнің ағы мен қарасындай жалғыз немерем ғой жақсы бой жазып армансыз тынығып қайтқанын қалаймын ғой деп еді соны ойлап таң атпай барғаным яттама деп әрі сәрі күйде тұрғанымда әжем жеткен мені көріп шошып та қалды ойбай ау тұрып алғансың ба балам сен тұрғанша келем ғой деп едім оянып алыпсың ғой құлыным у деп айналып толғанып жатыр мен бұртия қалдым өткен жолы оятпаған үшін лаң шығарып дәл қазіргідей таза киініп үйден біршама жердегі автостанцияға қашып кеткенмін алматының автобусына мініп әке шешеме кетемін деп қорқытқанмын бір жағынан оларды да сағынғаным рас еді тағы да қыңыр мінезіне басып қиғылық салғалы тұрма деп ойлап қалған әжемде иіс жоқ біраз керген болдым жарайды ашуланба балам ау сенің ұйқыңды ойлаймын ғой мен әйтпесе оята салу қиын дейсің бе анамның айтатыны дұрыс екенін де білем алты жасқа да толмаған баланың бостан бос құлқын сәріден тұрып алмай күн көтерілгенше кішкене жата тұрғаны да жөн ғой және сиырды өріске шығаруға аса құмартқан да емеспін тек шешем қысқа уақыт жанымнан кетіп қалған мезгілде үлкен үйде жалғыз қалудан қорқатын да сияқтымын бұл кезде осы шаңырақта бірге өсіп келе жатқан әлгі ағам болмайды үйде жазғы демалыстары басталған бойда көрші ауылда тұратын ата анасына аттанады біраздан соң ашуым басылған мен жаңа пісірген сүттің қаймағын нанға жағып жеп әжемнің жанында шай ішіп отырамын меруерттің келгенін айтқан көліктен түсіп жатқанын көріп бетінен сүйіпті оны әжемде, де сонша жақсы көреді айналып кетейін аман жүрсе көркіне ақылы сай керемет ару қыз болады күні ертең ақ тіл аузым тасқа деп тамсанады расында да нәркес көздері мөлдіреген сұлу қыз әдеттегі қала балаларындай бір бетке емес инабаттылығы басым өте сезімтал сәл нәрсеге ыңғайсызданса ақ ұзын кірпіктері төгіле именіп аққұба жүзі алаулай қалады және аса жасқан шақтардың қатарына да жатқыза алмайсың қарсы алдындағы адамның жүзіне тура қарай отырып айтар сөзін анық дәл айтатын мінезі де бар мысық немесе күшік көрсе иісі шыға мейірленіп үйіріле қалатын әдеті де қызық аппақ сүйріктей саусақтарымен аялай ұстап еңкейіп отыра қалған сәтінде мойылдай қалың қара шашы төгіліп тіптен сұлуланып кеткендей көрінеді әнтек күлімсірегенде екі бетінде пайда бола қалатын шұңқыры да әсем Кейген киімі де әр дайым тал бойына қона кетіп ерекше жарасып тұрады менен екі жастай үлкен екен Бұлтар бірінші сыныпта аяқтап келген кезінде жаздай ата жесінің қолында болып қайтқан тез табысқанбыз үш бойы жұбымыз жазылған жоқ әсіресе өзге көршілердің балаларына тосырқай қарап бірден маған үйірсектегенін көрген ғайша апа таңырқады Аллай балықтың тілін бақа түсінеді деген осы бір қаланың баласы екенін қайдан сезе қояды шүйіркелесе қалуларын қарашы шіркіндердің деп таңдай қаға. сол меруерт бұ жолы да ала жаздай бірге ойнайтын шығармыз тура былтырғыдай қырға шығып гүл тереміз үйдегілер рұқсат етсе елді мекеннен сәл шалғайрақта тұрған тау тас арасында кезіп қайтуда ойда жоқ емес кеніш іргесіндегі үлкен тоған шетінде балық аулап отыратын ересек балалардың қимылдарын қызықтаймыз олардың қайсыбірі жағада от жағып ұстаған балығын түтінді будақтатып қолма қол пісіріп те жатады соның бәрін меруерт екеуміз қол ұстаса жүріп ұзақ тамашалаймыз ал көңілі түскен кейбір үлкендер шақырып алып қайықтарына мінгізуі мүмкін ақырын ғана жүзіп отырып тып айдын түбіндегі тірлікті бақылаудың да рахаты аз болмайды Не дәуірден соң әжеме айтып барсам меруерт есік алдында апасы мен атасының ортасында күн шуақтап әңгімелесіп отыр екен мені көргенде қатты қуанған сияқты әйтсе де бекзатты қасиетімен шаттанғанын аса байқатқысы келмейтіндей бәрібір биік орындықтың ернеуінен қос қолдай ұстаған күйі апақ маңдайы жарқырап әсем жымиып көзінің үстінен нұрлана мен де қуандым әрине бірақ бірталай тосырқап та қалған сияқтымын әдегенде аздап қырап кібіртіктей бердім кел кел келе ғой жарығым деп жатыр ғайша апа иә иә төрлет батыр міне менің меруерт ботам да келді Сылма, апасы қазір шай береді екеуіңе дейді елпеліктеген отағасы да рахмет шай ішпеймін дегеніме де қарамастан ғайша апақақ байлап жазға ас үйдің төріне озғызған үсті нешеқилы тәттіге сірескен үстел жасаулы тұр екен меруерт бір бір шын аяқ шайды, шер шпестен үлкен үйлеріне бастады маған деп арнайы алған ойыншығы мен түрлі түсті сурет кітапшалары бар көрінеді соны беруге асығыпты Айша апа меруерттің қаладан әкелген базарлығы ой деп қояр қоймай шалбарымның екі қалтасын шоколадқа сықап берді мұнда біраз алданған соң екеуміз біздің үйге жеттік менің де меруертке сыйлағым келген сан алуан ойыншықтарым бар еді одан соң қалада мамам жіберген су жаңа әліппе кітабымды көрсетіп әзірше мектепке бармасам да барлық әріптерді жақсы танып қана қоймай әлде қашан ежелемей оқитын деңгейге жеткенімді байқатып мақтанайын дегем соларды алу үшін жүгіріп төргі бөлмеге кірдім де дереу қайта оралғанымда екі көзім тас төбеме шығып жүрегім аузыма тығылды меруерт біздің үйдің қабаған итін басынан сипап тұр аптығып жүріп о жаққа барма деп ескертуді ұмытып кетіппін қайран қалдырғаны әшейінде аулаға бөгде біреудің кіргенін көрсе ызалана арылдап, өршелене үретін адуын ит қашыдай бейтаныс қыздың ырқына көніп жуаси қалыпты бұл не құдірет сонда меруерттің бетпе -бет, бет келген жыртқыштың өзін тырп бетінде ерекше сиқыры болғаны ма әлде сұлулық пен мейірімнің кіршіксіз тазалықтың алдында ессіз дүлей күштің де бас игені ме екен бәрібір санасыз мақұлық абайсызда қауып алмасын деген қауіппен ақырындап барып итімді шынжырынан ұстап екі аралықты кес кестей бере мика сен үйге кіре берші мен қазір келем деп оның да артық қимыл жасап қоюынан сақтанып жүрмін жан ұшырып сол күні екі үйдің арасына кезек жүгіріп қас қарайғанша ойнадық ал ертеңіне меруерт әкелген бір шамадан кітапша басқа да бүкіл көршілердің біз қатарлы ұл қызына ермек болған у шу боп кезек кезек дауыстап оқып айналаны нағыз бала базарына айналдырғанбыз осындайдан соң ақ меруерт келгенше көбінесе бет бетімізбен жүретін бәріміздің ұйымшыл думанды күндеріміз басталып кеткен еді күнде көбінесе ұлдар жағы қаладан келген сүйкімді қыздың маңайынан шықпаймыз гүл терсе де суға барса да жанында желе жортып біресе о жағынан біресе бұ жағынан шығып иремізде жүреміз немерелерінің кезекті каникулы ғайша апамен сол үйдегі ақсақал үшінде кәдімгі мерекеге айналғандай жүздері гүл жайнап айрықша мейірленіп шырайлары кіріп қалды апасы мені кей күндері кешкісін меруерт жалғызсырайды кішкене қасында отыра тұрсын деп жатар мезгілге дейін әжемнен сұрап та кетеді сонда аңғардым кіп кішкентай зерек қыз қайдан оқып қайдан естіп біле бергені белгісіз небір таңғажайып ертегілер айтуға да өте шебер екен аң таң боп тыңдап әлдебір сиқырлы әлемге еніп кеткеніңді байқамай да қаласың әңгімешінің даусы да жан баурайды анадай жерде ертегіні маған қосылып рахаттана тыңдап жататын атасы балам өзіме тартқан ғой мен де жасымда керемет ертегіші едім деп масаттанады немересінің демалысы әсерлі өтуіне тырысқан ол кісі ертеңіне ақ екеумізді әлдекімнің ат күймесін сұрап алып тау ішінде отырған жылқышылар ауылына да апарды қойнауында сыр тұнған құз жартастар арасында аралатты нешеме жұмбақ таңбалар бедерленген жақпар тастарды көре жүріп осынау мүйістің таса таса қуыс қуысында біткен ит мұрын мен қарақатқа да қарық болдық биік шоқылардың басына шығып сонау көк көкжиекте ойнаған сағыммен бірге бұлдырап маңып бара жататын киіктерді көру немесе көгір шалғында мидай араласып жайылып жатқан табын мен қой ешкіні тамашалау бір ғанибет екен әсіресе мен үшін сусамырмен ит саршатырмен сар мен, итсигегі, саршатыр мен сол басы сыңсыған осы көрікті алқапта жан жағына маңғаз қарап маң маң басқан біздің үйдің ала сиырын кестіру керемет көрініс болды ал меруертті тау ішінде қоңырауларын сыңғырлатып күймемен жүрген бізді көріп бұлар неткен адамдар Дегенде қайран қалып аузы аңқиған күйі алақанымен шақырайған күннен көзін көлегелеп уақытша қазып алған жеркепесінен белуардан ғана қылтия қараған бақташы баланың кескіні ойран асыр қылған секілді немене ана бала осы жерде тұра ма деп таңырқайды осындай қызықтармен жүріп жаздың өткенін де аңдамаппыз бір күні меруерттің қалаға қайта аттанатын кезі де жеткен ұзамай әке шешем мектепке береміз деп мені де алматыға алып кетті бірақ мен сол жаз меруертті соңғы сәттер көргенімді білмеген екем бірінші сыныпты бітіргенше неге екенін қайдам қысқа маусым ғана қатар жүрген бүлдіршін құрбымды сонша сағынғанымды білсеңіз тіпті сабақ аяқталып елге оралатын сәт жеткенше бірім қалмады әкеммен бірге жүрдек автобуспен ауылға салып ұрып жетіп үйге кіре сала әжемнен меруерт келді ме екен деп сұраппын ғой маңдайымнан сүйіп ұзақ аймалап жүзіме ойлана қараған ұлы анам ауыр күрсінді бірақ сұрағымды жауапсыз қалдырған сөйтсем меруерт әлгі күзде сабағына кіріскеннен кейін арада екі үш күн өткенде ұшты күйлі жоғалып кетіпті біреу алдап алып кеткен дейді мән жайды түсінген соң ғайша апаның үйі жағына жоламауға тырысқанмын мұндайда барлық сәтсіздікке өзің кінәлідей сезінеді екенсің әйткенмен ертеңіне ғайша апаның шалымен ұшырасып қалдым еңселаһ кісі еді бір жапырақ болып шөгіп мүлде әбіршіп кетіпті мені көрсе де қарамай өтіп кете ме деп ем жоқ бұрылып келіп қолымда алып кекілімнен сипады алайда тіл қатқан жоқ біраз үнсіз тұрған соң кемсеңдеп теріс айналып кетті ал апай далаға мүлде шықпайтын болыпты бүк түсіп жатып қалған көрінеді әжемнің айтуынша әке шешесінің меруертті іздемеген жері қалмаған ұрлаған адам жас қызды көптен бақылап қызығып жүрген секілді әлдекімдердің болжауынша оны асырап алу мақсатында кеткен ғұмыр бойы бір перзентке ғана зар өте дәулетті неме баланы алып шетел асып кетуі де ғажап емес деп сәуегейлік жасайды әлдекімдер бейшара өзі аса жаман адам емес сияқты дегендер де табылды Бәрі бір оның әрекетін толықтай құптаған да ешкімді байқамадым көпшілігі бір бірауыздан бүкіл бір әулеттің шаттығына бүкіл өмірінің мәніне қол сұққан не деген қаныбезер не деген қарақшы ит Кеп қатты күйінді Меруер жоғалғаннан бастап ақ біздің ата мекеннен де береке қашқан бағалы кен өндіретін шахта фабрика жабылған соң тұрғындар көршілес қалаларға жаппай көше бастады сөйтіп айналасы 4-5 жылдың ішінде атағы дүрілдеген үлкен кеніштің оннан тоғызы жер мен жексен болды қазір әлгі екі араға кезек жүгіріп біз ойнап жүретін үйлердің іргетасы да жоқ елге үш 4 жыл аралатып оралған сайын алдымен баяғыда меруерт екеуміз гүл теретін қырға шығамын сенсеңіз сол алқапта гүлде өспейді бүгінде жел азынап құлазиды да жатады үлкен шешемде о дүниеде әжем кеткелі ауылға тым сирек соғатын болғамын. ал мүлдем дерлік хабарсыз кеткен баланы ол жақтағы ағайын туыста қашанғы жақын тартсын сәтсіздік атаулыны жек көрем тіпті жейдемнің түймесі түсіп қалса да біразға дейін мазан кетіп тұнжырап жүретін мінезім бар Сақтықтан емес әрине көңілге қымбат асылдарымнан жастай ажырап жан күйзелткен нәзіктігімнен бәлкім дүниедегі ең қауіпті айуан адам деуші меруерт та кеткен қатыгез тас біреулер менің де қуанышымды ұрлаған екен кейінде әжемнің қолында өзімен бірге өзкен ағамада да қабарласамын. ол өзінің ауылында тұрады той томалақтан немесе әлдебір отырыстардан қырап шықса дереу маған звондайды келмей кеттің әбден ұмыттың деп жейді. түрлі сұлтау айтып сәті түскен бойда құстай ұшып жетем деп әрен келтіремін сабырға ата баба қонысына бармағанымен, жұмыс барысымен жан жаққа жиі шығамын қай қалаға қай аймаққа барсам да көп ішінен көзімнен бұл болышқан бір бейнені іздеймін де жүремін жымиғанда бетінде сәл ғана шұңқыр пайда бола қалатын нәркес көзді қыздарды кезіктірсем меруерт емес пе деп елеңдеймін шіркін меруерт қайда жүр сен жанымның бір бөлшегі жүрегімнің жақұты келесі әңгіме аш алма есін енді ғана еміс еміс біліп қалған шақ. бірақ кейбір қадау қадау көріністер көкірек сарайында күні кешегідей ақ сайрап тұр қаланың шеткері аудандарының бірінде пәтер жалдап тұратын әке шешесі бұл оянғанша жұмыстарына кетіп қалады қожайын жайымен жапсарлас аядай жер тамның қараңғылау түпкірінде тымпиып жататын бұл ұйқысы қанып оянған сәтте босағаға сүйеніп өзіне қарап тұрған кемпірдің сұлбасын көреді төбесіндегі жаулығының шетінен бурыл шашы дудыраған сықпыты қорқыныштылау адам Кішміштей бет терең әжімнен айғыз-айғыз. сұп суық сұрғылт жанары үрей ұшырады күндегі сурет осы шешесі оған баласына бас көз болуды қатты қадағалап тапсырып кеткен әрине ол еңбегінің де ақысын жемейтін болуы керек кей күндері кемпір екеуі қатар қатар жайғасқан кино кино көрерменінше ауа сыртындағы кеңістікке телмірген күйде алақандарын тізелеріне қойып күн ұзақ отыра. зейнеткер қария мен мектеп жасына жетпеген бала бұдан басқа не істемек кейін ойласа ол бір базардан қайтқан бірі о жаққа енді ғана бет түзеген екі адамның дәл жолдары түйіскен тұсы екен әй аштың ба көзіңді тұр дейді табалдырықта тұрып зіркілдеген кемпір бар беті қолыңды жу кейін, бол қаршадай баламен үлкен кісіше сөйлесетіні қызық мінезі де шәлкем шалыс қатал бір түрлі қырсықтау жан ешкімді жақтырмайды өткен кеткенді сынап мінеп тіпті аузын жыбырлатып жазықсыз қарғап сілеп отырады дегенмен қасында томпаңдай жүгіріп апалап отырғысы келсе орындығын дайындап сүйенетін таяғын тауып беріп қолғанат болатындығынан ба неге екенін анда санда бұған мейірленіп қалатын сәттері де жоқ емес кейде кішкентай ғана ақылы бар адам бол тіпә тіпә деп сүйсінеді сонда да зекіп сөйлейтін дағдысын қоймайды әй мә, ал мына тиынды нан алып кел шай шейік, дейді бір мезгілде бұл кісінің бір әдеті артылған қалдықтарын тастамайды кептіріп қап қап қылып жинап қояды бірде мұның шешесінің апа мұнша қатқан нанды қайтпекшісіз деп таңырқай сұрағаны бар сонда кейуана көзі ежірейіп ей иессіз қыз қыз ау сен не білушедің. сақтықта қорлық жоқ аштық айтып келе кешегі отыз екі қайта ете түссе көрер ем қайтпекшіңізді өй санасыз жаман қыз деп кейгенді тағы бір дағдысы күзге қарай ауласындағы үш төрт түп алма ағашынан үзіліп түскен жемісті де іске асырады қидалап турап оларды да өзі тіккен дорбаға салып қатар қатар етіп шатырға жайып тастайды бұл жүгіріп барып есік алдындағы дүңгіршектен бір бөлке алып келеді үй төбесі төмен және терезе шағын болғандықтан қыста күн шақырая тұрса да кемпірдің ас бөлмесі қаракөлеңке тартып тұрады екеуі дөңгелек тапал үстелдің шетінде ләм мемдеспей ұзақ отырып шай ішеді әлден уақытта қария ие айтпақшы мә мынаны баған шешең тастап кеткен же мен бір сені аш қалдыратындай бейшара қыз күнде сөйтеді менің де немерелерім бар емес пе деп ірге тұсындағы тартпадан қалың етіп май жағып бетіне ұса қан сепкен бір кесек нанды алып ұсынады бала немерелері қайда екен неге келмейді деп ойлап қояды одан алдағы әжесі есіне түседі бұл мұнда келгенше бір талай уақыт соның қолында жүрген әкесі екеуін алматыға кетіп бара жатқанда жолға ұзатып шыққан әжесі үй жанындағы көпірдің үстінде мұны кеудесіне қысып көп тұрып еді үнсіз егіліп ұзақ аймалаған қазір оның күн қақты қоңыр шапанның аңсайтындай әжем не істеп жүр екен қашан барар екенбіз деп келдіп кетеді ал енді бар дейді кемпір осы кезде селк еткізіп ойна мен азырақ тынығып алайын шығып бара жатқанда тағы ұмқатат, қатады сухар жейсің бей Әтпесе алманың қағын жеңдер албарда толып тұр алып жей беріндер. кепкен нанға құштарлығы жоқ татып көрген дәмсіз алма қағында жеген дұрыс кептірілмегендіктен бе көк татиды кермек пе жоқ қышқыл қышқыл да емес шіріген көктің дәмі сондықтан оған да жоламайды үнсіз ілбіп әлгі бір жапырақ нанын ұстап аулаға шыққанда шарбақтан мойнын қылтитып бұған күлімсірей қарап көрші үйдің өзі құралпылас қызы алена күтіп тұрады алтын түстес шашын екі бұрым етіп өріп қойған сүйкімді секпілбет қыз оның да ата анасы жұмыста ол кәрі әжесінің қарауында қалған сондықтан мұның қолындағы нанды бөліп жеп алған екеуінің жұбы кеш батқанша жазылмайды үй ойнайды топырақ үйеді әткеншек тебет ермек көп жұмыстан әке шешесі келген кез ең бақытты сәттер сүреңсіздеу күңгірттеу лашықтары олар келгенде шуақтанып гүл гүл жайнап кетеді әкесі тұйықтау жігіт кісі есігінде жүргені жанына бататын болу керек тіршіліктің өзге де мұңы көп көбінесе албар терезенің түбіндегі ескілеу креслода темекісін тартып қоңырайып қағаз қарап отырар еді шешесі мұғалім түн ортасы ауғанша шұқшиып дәптер тексереді бұл соның жанына жайғасып алып сурет салудан жалықпайды шешесінің әкесіне қоятын үйреншікті сұрағы бар ақшаларыңды қашан берер екен білмедім беріп қалар тезірек берсе жақсы болар еді бір кезде қожайын кемпір екі орталарын бөліп тұрған қабырғаны сұрады ол сағат он болды жарықты өшіріңдер деген сөз ылғи осы бір күні аяқ астынан жүрек қысқан кемпір жан тәсілім қазір зіңгітей жігіт бол. тым жуас деуге де келе қоймас талай ашынған талай қайраттанған кенет баяғы аленаның еске түскені қандай қыз болып өсті екен ол нағыз сол контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мұн оқырман бар екен, 100 мұн оқырманға жеті үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.